Армысыздар, құрметті көрермен, студияда мен Ақсәуле Селхан. Назарларыңызға апталық ауа-райы болжамын ұсынамыз. Әлем не дегенше көкек айда келіп жетті. Зымыраған уақыт. Енді бір 10 күн шыдасақ жаз шығатын дейтін адамдардың үміттерін жаққан сәуір өзіндік леп әкелген анық. Жалпы сәуір көктемнің екінші айы, арабша өгіз деген мағынаны білдіреді. Өгіз күн жолындағы шоқ жұлдыздың аты. Қазақтар оны ай аты ретінде қолданып кеткен. Сәуірдің ертеден келе жатқан қазақша атауы көкек болатын. Көкек ұшқалақ, жеңілтек қыз, өз атын өзі шақырады. Сондықтан бұл сөз жағымсыз мәнде айтылады деген оймен оны сәуірмен алмастырған. Күндіз ауа температурасы +4, +6 градус болса, түнде термометр бағаны -2, -7 градусты көрсетпек. Оңтүстік батыстан 7-10 метр секундына жел еспек. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 719 миллиметрін көрсетеді. Келесі апта айтарлықтай жылы болмақ, жауын шашын болуы ықтимал. Синоптиктердің болжамы дәл келсе, апта соңына дейін қар еруі мүмкін. Дүйсенбіден жұмаға дейін күн бұлтты болмақ. Түнде термометр бағаны 0 градустан +2 градусқа дейін көрсетсе, күндіз +16 градус жылы болмақ. Оңтүстік батыс бағыттан 5-7 метр секундына жел еспек. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 722 миллиметрін көрсетеді. 5-ші арна телекомпаниясы сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Бізбен бірге болыңыздар.